Алматыда сайлау учаскелерінде дауыс беру ойдағыдай өтті. Қазір бюллеттен санау жүріп жатыр. Бүгін қалада 600 сайлау учаскесі жұмыс істеді. Олардың әрқайсысы өзіндік ерекшелігімен ерекшеленді. Аға буын өкілдерінің белсенділігін атап өтейік. Мысалы, жасы 100-ге келіп қалған кейуананың өзі дауыс беруге келген. Ал тағы бір учаскеде 18-ге толып, енді ғана 18-ге толған адам дауыс берді. 200-ге жуық жас осындай 18 жас аралығында. 18-ге толған жастар болды. Қазір біздің тілшіміз Қарлығаш Қайыпбекова сайлау учаскесінің бірінен тікелей байланысқа шығып, бюллетен санау жұмыстарының қалай жүріп жатқанын айтып бермек. Қарлығаш, қайырлы кеш, тікелей эфирдесіз. Армысыздар, астаналық әріптестер, иә, Гүлназ, жаңа дұрыс айтып өттіңіз, Алматыда сайлау әдеттегідей ойдағыдай өтті деп айталамыз. Қазір біз нөмірі 255-ші сайлау учаскесінде тұрмыз. Заңға сәйкес кешкі сағат 8-де бұл сайлау учаскесінде жұмысын тоқтатты, есігі жабылды. Ең алдымен учаскелік сайлау комиссиясының 9 мүшесі пайдаланылмаған бюллетендердің шетін қайшымен қырқып жойды. Содан кейін ғана дауыс берушілер салған жәшіктегі, міне өздеріңіз көріп тұрғандай, бюллетенді санауға кірісіп жатыр. Бұл бюллетендер саналып болғаннан кейін осы сайлау учаскесінің төрағасы мен хатшысы бюллетен салынған қапты, яғни ол қапта пломбада қойылады, сол қапты аумақтық сайлау комиссиясына апарып тапсырады. Оған қосымша хаттама және есебі де болады. Бұл Алматыдағы сайлауды бірнеше жергілікті байқаушылармен қатар халықаралық байқаушыларда бақылаған еді. Енді сол кісілердің пікірін тыңдап алайық. Бүгін мен 5 сайлау учаскесінде болдым. Оның 4-еуі мектеп ғимаратында, біреу ұлттық кітапхана орналасқан. Дауыс берушілердің арасында үлкендермен қатар жастар да көп болды. Маған тағы бір ұнағаны, Қазақстанда мүмкіндігі шектеулі жандардың сайлау учаскелеріне келіп дауыс беру үшін барлық жағдай жасалған. Бұл өзге сайлау процесін ұйымдастырушыларға жақсы үлгі болады. Сайлау позитивті, конструктивті түрде өтті. Бізде сәт сайын, минут сайын өзіміздің бақылаушылармен байланысып, әлеуметтік желілері арқылы жылдам хабар алмасып жатырмыз. Халықтың сайлауға деген құлшынысы, жалпы белсенділігі, өздеріңіз білесіздер, 2019-дан бастап басталды. Қазір енді жалпы сайлау мәдениеті, бақылаушылар институты қалыптасты. Тағы да айта кетейін, Гүлназ, Алматыдағы саяси науқанды 3000 жергілікті байқаушы, оған қосымша 43 халықаралық байқаушы бақылады, оған қосымша, жаңа өзіңді айтып өттің, 600 сайлау учаскесі жұмыс істеді. Әзірге мендегі ақпарат осы. Рахмет, Алматыдағы жағдайды баяндаған Қарлығаш Қайыпбекова, жалғастырамыз.